Түркиядан қазақ тарихына қатысты түпнұсқа қолжазбалар әкелінді. Енді құнды еңбектер Елордадағы қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығында сақталады. Бұл кезіндегі Шығыс Түркістаннан Түркияға ауа көшкен қазақтардың қилы тағдырын суреттейтін тың дүниелер. Файлдарды әкелдік. Соның ішінде біз барған Түркия еліне, Стамбул қаласында арнайы Османлы архивінде жұмыс істедік, және Сүлеймани кітапханасында жұмыс істедік. Және де біздің Түркиядағы қазақ қауымдастығымен бірлесіп кездесу өткізген болатынбыз. Соның нәтижесінде бізге Зейнелі Сүрмелі ағамыздың сондай жеке құжаттары, жеке фондтағы өлеңдері мен жеке қағаздары тапсырылған болатын. Құнды деректерге сүйенсек, 1930 жылдары Қытайдан Түркияға 3000-ға жуық қазақ үдере көшкен. Жазушы ақын Зейнел Сүрмелінің қолжазбаларында олардың Алтай асып, Гансу, Шыңқайға өтіп, одан Гималай мен Тақламақан шөліне жетіп, Үндістан мен Пәкістан арқылы Түркияға жеткені баяндалады. Зейнел Сүрмел деген адам, бұл осы оқиғаның басы қасында ішінде болған үлкен қайраткер адам болған, үлкен ақын адам. Сол уақытта балаң жігіт, бұл кісі 20-шы жыл туған. Сол 20 жасқа келіп қалған кезі бәрін көзімен көрген, өзінің ақындық таланты болған соң осы кісі өлең арқылы осынан эпикалық жанрмен жырлап жеткізген. Ол кітапты қазір біз шығарып отырмыз. Құдайым, айналайын құдіретіңнен, құтқардың жауыздардың жендетінен, азаттық алды деген хабарды естіп, қуанып сәлем айттым жер шетінен деп жырлаған Зейнел Сүрмелінің аманат қолжазбалары ата жұртпен қауышып, енді оқырман назарына